көбеюді қамтамасыз етеді, бақылауды қамтамасыз етеді. И сол процестің негізінде әйел адамның ағзасында ерекше құбылыстар жүріп өтеді. И бұл құбылыстардың негізгі стимулдаушы, жүзеге асырушысы осы гормондар болып табылады дегеніміздей. Бұл бірінші процесс, ол менструалды цикл деп аталатын процесс. Қазбаларда жыныстық жетілу сатысынан басталатын процесс болады. Енді осы процесске біздің жаңа атап өткен гормондарымыз қатысады. Саят айтты, бізде ең маңызды гормон эстроген деп аталатын гормон деді. Оны бөлуші бізде негізгісі фолликула бөледі. Фолликула бөлу үшін фолликула белгілі бір мөлшер. Неге мысалы кішкентай қыз балаларда эстроген көп бөлінбейді, өйткені олардың фолликулалары эстроген бөлетін деңгейге дейін өспеді. Ол өсу үшін қыздарға жыныстық жетілу сатысына жете бастаған кезде жаңағы бізде нейроэндокрин деген негізгі мүшесі болып тұратын гипоталамус деп аталатын мүше арнайы билиберендер, яғни соларды стимулдайтындар бөледі. Соның нәтижесінде гипофизден бізде ФСГ деп аталатын, яғни фолликула стимулдаушы гормон өзгеріп тұрады, фолликуланы қоздыратын гормон бөлінеді да, бұл бізде аналық безге әсер етеді. Сол кезде аналық безде кішкентай болып тұрған фолликулалар тек бір-біріне ерекшелігі бір-бір фолликуладан бастап әсер көрсетеді. Өйткені бізде бір жолғы аналық безде тек қана бір ғана жұмыртқа шығады. Фолликуланың жетілуінің барысы ол жұмыртқа жасушасының пісіп жетіліп бара жатқан процесс деген сөз. Сол үшін сонымен бірге фолликуланың ішінде жұмыртқа жасушасы бірге пісіп жетіліп бара жатады и ФСГ-ның әсерінен фолликула өсіп үлкейеді. Фолликула өсіп үлкейген кезде, үлкейе бастаған кезде сәйкесінше эстрогенді көбірек бөле бастайды. Эстрогеннің мөлшері көбейеді. Жалпы біз менструалдық циклдың 3 фазасына жаратамыз. Біріншісі фолликулалық фаза, екіншісі лютеиндік фаза, итекілік фаза деген осындай 3 фазадан тұрады. Қазір итекілік фазада кішкене ерекшеліктер болады. И мына жерде фолликула үлкейген сайын эстрогендердің мөлшері жоғарылайды. Сәйкесінше эстроген өзі кері принцип бойынша мына жерде тағы да гипоталамусқа әсер ету арқылы ЛГ деп аталатын гормондарды стимулдатады. Бұл ЛГ деп аталатын гормондардың бөлінуінің ең жақсы кезі осы эстрогеннің ең жоғарғы шегіне жеткен кезіне сәйкес келеді. Сәйкесінше осы кезде фолликулада ең ісіп жетіп жоғарғы үлкейген шегіне жетеді да, соның нәтижесінде фолликула жарылады. Жарылған кезде біз ол процесс айтамыз, овуляция деп аталатын процесс дейміз. Яғни жұмыртқа жасушасы аналық безден жарылып жатыр түтінге қарай шығатын. Мына жерде овуляция деген процесс болады, овуляция деген процесс болады. Қай күнге келеді ол? Овуляция бізде жалпы итекілік циклы көбісі әртүрлі деп айтайын, 25-35 күн деп айтамыз. Көрсетіп қойсам болады, мысалы? Мына аралық 28 күндей. 28 күндей. Негізі 14 күндердің аралығы овуляция болады. Примерно 14-ші күн, средний 13 пен 15-дің арасында. Осының арасында бізде овуляция деп аталатын процесс болады. Енді бізде жалпы гормондар бір-біріне кері принцип деп аталатын принциптер арқылы әсер етіп отырады. Эстроген мөлшері қатты жоғарылап кетуінің нәтижесінде жоғарылаған кезде бізде оны қоздырып жатқан нәрсе керісінше төмен. Осы кезде мына бағанағы ФСГ мөлшері ең төменгі деңгейге жетеді. ФСГ төмендеу керек, өйткені ол ФСГ бөліне беретін болса, келесі фолликула қайтадан пісіп жетіліп бастау керек. И бізге оның керек емес, келесі аяқтау керек. Сондықтан ФСГ әсері осы кезде төмендеп қалады. И эстроген мөлшері жоғарылау нәтижесінде бізде ЛГ деп аталатын гормон жоғарылайды. Ол бірінші жаңағы фолликула соның әсерінен жарылып та шығады. Содан кейін бізде фолликула жарылып шығып кеткеннен кейін орнында фолликуланың орнында сары дене дейтін зат басталады. Яғни лютеинизация деп аталатын процесс болады. Ол кезде фолликуланың қалған орнында сары дене қалыптаса бастайды. Осы сары денеден біздің атап отырған прогестерон деп аталатын гормонымыз бөлінеді. Енді біз білеміз, фолликула деп аталатын жұмыртқа жасушасы бөлінгеннен кейін прогестерон деп қойсың. Сен пор дедің енді. Прогестерон түсінікті ғой, иә? Жұмыртқа жасушасы бөлінгеннен кейін табиғат бойынша, заңдылық бойынша ол ұрықтану керек болады. Егер де ұрықтанатын болса, негізі сол ұрықтану керек болады. Ұрықтанғаннан кейін ол ұрық бізде ары қарай даму үшін ұрықтанған зиготамыз жатырдың қабырғасына беку керек болады. Сол үшін әйел адамның ағзасында жатырдың қабырғасын ұрықтануға дайындайтын процесс болады. Яғни жаңағы жұмыртқа жасушасы келіп бекінуге дайындау керек. Әдетте біздің эстроген деп аталатын гормонның негізгі қызметі сол жаңағы біздің жатырдың қабырғасының сілейлі қабатын өсуін қамтамасыз етеді да, қатты бүршіктенер өсіріп соған дайындап тұрады. Бірақ эстроген көп бөлініп тұрған кезде жатырдың сол қабаттың бөлінуі пролиферация дейді, жасушалар көбірек бөлініп жатады. Жатырдың қабаты қалыңдап жатады деген басқаша айтқанда. Еще ол жерде қандану процестері көбірек болып жатады сол кезде. Енді прогестеронмен сәйкесінше сол бөлініп жатқан процесті тоқтатады да, бірақ жатырдың
сол кілегейлік қабатындағы бездердің өзінің секрет бөлуін жоғарылатады. Ол жерде бездер болады, бездердің көлемін ұлғайтады да олардың қызметін жоғарылатып жібереді. Соның нәтижесінде жатырдың сол кілегейлік қабаты әлдеқайда кілегейлі қоюланған зат болып тұрады сол жерде. Содан кейін сонымен қатар прогестерон жатырдың бұлшықеттерінің тонусын төмендетеді. Яғни бұның өзі тағы да оның мәні жаңағы жұмыртқа жасушасы бекітсін деген мағынаның мәнін білдіреді. Сонымен қатар бұлар еще дәл осы кезде жатырдың перифериялық қан тамырларды не дейді да, ол жерде қан айналымын азайтып жібереді да, керісінше жаңағы сол жатыр маңайында қан айналымын жоғарылатып, сол жылуды сол жаққа қарай жібереді. Сондықтан дәл овуляция болып жатқан кезде жатырда кішкене адам дене температурасы кішкене жоғарылайтын процесс осы прогестерон гормонына байланысты болады. Сөйтіп прогестерон гормоны сонымен қатар жаңағы тонусын босатады и жатыр кілегейлік қабатында жұмыртқа жасушасын бекітуге дайындайды. Егер де сол кезде прогестерон гормоны біз айтып тұрмыз сары денеде бөлінеді. Сары денеде бұл әлі жұмыртқа жасушасы бекінген жоқ қой. Сол кезде бұл 6-8 күнге дейін және сары дене арқылы бөлініп тұру керек болады. Бірақ сары дене арқылы бөлініп тұру үшін сары дене өте тұрақсыз нәрсе, ол біраз уақыт үнемі сақтап тұра алмайды. Соны сақтап тұруға осы 6-8 күннің аралығында РГ деп аталатын гормонның әсері тиеді. РГ сары денені сақтап тұра тұрады. Өйткені прогестерон керек болып жатыр бізге. И сол кезде егер ұрықтанбай қалатын болса, ары қарай 6-8 күннен кейін РГ төмендейді гипофизден. сөйтіп прогестерон осы жерде төмендеп кетеді. Соның нәтижесінде жатырдың жаңағы тонусы төмендеп тұрған қасиеттер жоғалады, қайта жатыр тонусы жоғарылап, етеккір деп аталатын себебі басталады. Сол кезде жаңағы керісінше жатырдың қабаттары сынып түсе бастайды. Енді керек емес болып қалды, ұрықтанбады, нәрсесі болмады деген сөз. Егер ұрықтанып кететін болса, онда бізде жатырдың қабаты тұру керек, ол керек, өйткені оған жаңағы имплантация процесі болған жатыр, бекінген жатыр. И сол үшін ұрықтанған жағдайда жұмыртқа жасушасы жатырдың қабатына бекітіліп имплантация болады. Сол кезде алғашқы плацентация деп аталатын процесс. Плацента негізі прогестерон болады, бірақ плацента бөлетін деңгейге жеткенге дейін әлі де сары денені бөлгізіп тұрғысы келеді. Сондықтан жүктіліктің сары денесі деген жалғасады. Яғни сары дене егер де жүктілік болмаса 6-8 күннен кейін жоғалу керек болады. Бірақ жүктілік жаңағы имплантация болғаннан кейін ол жатырдың қабатына түспеу керек қой, тұра тұру керек. Сол үшін бізге мына адамның хориондық гонадотрофині деп аталатын жаңағы плацентаның алғашқы жасушалары немесе хорионнан бөлінетін осы гормондар табиғаты жаңа елгі сияқты болғандықтан сары денені сақтап тұруға көмектесіп сары денеге әсер етеді. Сөйтіп сары дене плацентада жүріп, плацента толық қалыптасқанға дейін сары денені ұстап тұрады да, сары денені ұстап тұру нәтижесінде прогестерон бөлініп тұрады. Кейін плацентадан негізгі прогестеронның көп мөлшері бөлінеді, сары денеге қарағанда 40-50 есе жоғары бөлінеді деп айтады. Сондықтан плацента қалыптасқаннан кейін прогестеронды плацента бөле бастайды да, бізге ненің сары дененің керегі жоқ болып қалады. Сондықтан біраз уақыттан кейін сары дене жоғалып кетеді. И сол себептен де ары қарай бізде жүктілікті жалғастыратын гормон прогестерон деп аталатын гормон бар. Сәйкесінше прогестерон бізде пролактин деп аталатын гормонды стимулдап бере алады. Соның нәтижесінде әйелде бала тууға дайындалып, сүт бездері және сияқты процестері ары қарай жалғаса береді.